Кеш жарық, құрметті көрермен, эфирде бас тақырып. Студияның бүгінгі қонағы ақын, жазушы, драматург, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Баянғали Әлімжан. Баянғали мырза, қош келдіңіз студиямызға. Енді әңгімені мына тақырыптан бастасақ, қазір жаһандағы заманауи қазақстандық мәдениет атты форумдар өтті төрт елде. Осыны кішкене таратып айтсаңыз, ол қандай форумдар, мақсаты не оның? Бұл форумдардың енді ең басты мақсаты қазақ елін, оның қазақ мәдениетін, қазақ руханиятын дүниежүзі халықтарына таныту. Және де сол халықтармен арадағы бұрыннан да бар рухани байланысты әрмен қарай тереңдетіп, достық қарым-қатынасты нығайта беру, бұның мақсаты осы. Және де бұл осы форумдардың аясында жер-жерде басқа елдердің ұлттық үлкен кітапханаларында біздің қазақ кітабының орталықтары ашылды. Біздің жаңағы қазақ мәдениетінің, қазақтың әдебиетінің шығармалары қазір дүниежүзінің көптеген елдерінің кітапханаларында, орталықтарында тұр сақтаулы. Міне, бұл да болса кәдімгі менің ойымша үлкен бір рухани байланыс. Жаңағы орталық демекші, жаңа төрт ел деп отырмыз, Оңтүстік Корея, АқШ, Германия және Англияда болды. Осының ішінде Сеул мен Берлинде орталық ашылған екен. Ол қандай орталық? Жалпы өзіңіз бардыңыз ғой, Берлинде болдыңыз. Бардым. Ал енді оның жалғыз Корея мен Германияда ғана емес, бұл өзі 27 елде ме, 31 елде ашылды қазіргі күнге дейін. Ал енді соның ішінде мына ең кейінгісі жаңағы ашылып жатқан ел. Соның ішінде мына Германияға өзім куәгер болып бардым. Бұған біз Қазақстанның бірталай айтулы қаламгерлері, кітапхананың ұлттық академиялық кітапхананың басшысы профессор Үмітхан Мұңалбаева ханым басқарып, сонымен бірге жарыстар оған төрағасы Ұлықбек Есдәулетов ақын досымыз, сонымен бірге бірталай зиялы қауым өкілдері бардық. Сол Берлинде 200 қазақтың кітабы, Берлиннің мемлекеттік кітапханасы бар екен. Бұл немістің ең үлкен, ең мықты кітапханасы екен бәрінің. 11 миллион кітап қоры бар екен онда. Міне осы кітапханада қазақ кітабының орталығы ашылып, оған 200 кітап сол жерде сыйға тартылды. Сонымен бірге бізде кітабымызды ала барғанбыз. Ол жерде Сәуле Досжанның «Өгей жүрек» деген неміс тілінде шыққан кітабының тұсаукесері болды. Сонымен бірге менің үш кітабымның жаңағы «Сказ столетнего степняка» деген роман аңыз орыс тілінде жазылған, сосын «Доброжелательный Оскар» деген ертегі орысша, қазақша, немісше, ағылшынша шыққан, сосын «Әлем әуендері» деген өлең жыр кітабым осы жерде сол жерде тұсаукесері болды. Үш кітабыңыз? Үш кітабым. Оның себебі осының бәрінің неміске қатысы бар, оның ішінде немістер де жаңағы кейіпкер ретінде қатысады. Міне сонымен бірге ол жерде өзімізді ала барған жеке кітаптарымызды сыйладық. Сонымен бір үлкен әсерде болды. Ол Германиядағы кездесуде Германияда тұратын қазақтар келді ол жерге. Ана елден біз келді деп естіп, сол жерде не деген патриот әбілер, жұмыстарын тастап сұранып келген, әйтеуір бізді көріп, сол жаңағы бірер кітаптарыңыз болса беріңіз деп сұрап алып кетіп сөйтіп жатты. Сонымен бірге жаңағы немістің сол үлкен кітапханасы біздің Германиядағы елшіміз қабылдау жасады. Одан кейін жаңағы немістің үлкен кітапханасының басшысы. Олардың пікірі қандай? Олар өте қуанышты болды бізбен. Және де мұнша үлкен кітаптарды сыйға әкеліп жатырсыздар, осының барлығына біз ризамыз деп кәдімгідей шығыс бөлімі бар екен, сонда жаңа Қазақстанның бөлімін ашып қойды. Сосын мен ол немістермен сөйлегенде айттым, менің атам Әлімжан бірінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан тыл жұмысына, менің әкем Тақан екінші дүниежүзілік соғыста осы Германияға келіп Берлинді алған, ол автоматпен қарумен келген дедім. Ал енді 70 жыл өткеннен кейін солардың ұрпағы мен сіздерге бүгін кітаппен келіп отырмын. Демек біз жаңағы бұрынғы өткен тарих, история войны должна учить нас миру, история вражды должна учить дружбе. Біздің өткен тарихымыздағы қиындықтардың барлығы бізді сабақ алуға және де бізді бір біріміздің дос болуға шақыру керек. Мен енді немістің жерін тұңғыш рет басып тұрып әкемнің аруағын айта аламын дедім. Әкем мен неміс халқымен мен дос болып жатырмын деп. Түсінікті. Енді осы істің бәрі ұйымдастырылып жатқан, бұл өзіңіз жақсы білесіз, рухани жаңғыру болып басталған, ұлы даланың жеті қыры соның жалғасы мына мақала, бәрі осының аясында ұйымдастырылып жатыр. Өзіңіздің ойыңыз, алған әсеріңіз, қандай шаралар қолдану керек, қандай жұмыстан бастау керек осы мақаланың аясында? Қалай әсер етті? Шындығында жаңағы осы мынау ашылып жатқан мәдениет орталықтары, кітап орталықтары, соның бәрі біздің мемлекеттік саясатымыздың жалғасы. Әлем халықтарымен достық қарым-қатынастағы. Соның барлығы мына мәдениет министрлігі мен ұлттық кітапхананың ұйымдастырып жатқан шаруасы. Енді бұның барлығы сол жаңа мына рухани жаңғыру бағдарламасы қайда, соның аясында болып жатыр. Енді оның үстіне келіп мінекей ұлы даланың жеті қыры деген елбасының программалық мақала шықты. Мен өзім оны бірнеше қайта оқып шықтым және ол бізге қонақ алды. Өйткені қонақ алатын ол біздің тарихымызды түгендеу, руханиятымызды көтеру және жасалып жатқан істерге
басқаша мән беріп, басқаша деңгейге көтеріп тұр. Енді жасалатын істерге жаңағы тағы да жаңа бағыт сілтеп тұр. Бұның ең жақсы жері, бұл біздің мемлекеттің саяси бағдарламасына айналды. Демек жаңағы әлгі руханиятты онша біле бермейтін, онша менсіне қоймайтын, тіпті бір нигилист дейміз, басқа дейміз, кейбір басшылардың өзіне де бұл оңды болды мінекей. Мынау айналайын. Не жаңғырасың рухани жақсылықпен деп айта қоюға, сондықтан бұл көп нәрселер қозғалып жатыр. Бұның ішінде маған айрықша ұнағаны біздің фольклор мұрамызды, эпостарымызды, музыка мұрамызды қайтадан жаңғыртып, елбасының сөзі бар, мына цифрлы құралмен қайтадан жанын бітіру деген сөзі өте орайлы, дұрыс деп есептеймін мен. Соның арасында мысалы осы Қазақстан ұлттық арнасы қолма қол солған үндесіп, Інжу Маржан деген үлкен хабар ашып жатыр емес пе, мен 200 құдай ау 120 сағат соны жазып алды, қанша жырауды шақырып әкеліп. Сондықтан бұның барлығы өте үлкен құбылыс деп оқиға деп ойлаймыз. Оның ішінде жаңағы түрік әлеміне қатысты, оның ішінде көп мәселенің барлығы қарап отырсаң, ол біздің қазақтың өзіңнің елдігіңді сақта, өзіңнің тегіңді біл, тамырыңды ұмытпа деген түп мағынасы осыған келіп тіреледі. Және біз бұған бәріміз жабылып үн қосуымыз керек. Әсіресе ең бастысы біз жас ұрпақтың санасына осыны сіңіріп қондыра беруге еңбек етуіміз керек. Жақсы, Баянғали Тақанұлы, уақытыңызды бөліп студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге сізге алғысымызды білдіреміз. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Сіздерге де рахмет. Құрметті көрермен, бүгін бізде студияда болған ақын, жазушы, драматург, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Баянғали Әлімжан болды. Қош сау болыңыздар.